Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы ата бата беріңіз. Мақсаты бата аңыз үлгілерімен танысу. Ребята, сегодня мы узнаем, что такое благословение и легенды. Бүгінгі өтетін жаңа сөздер бата, благословение, аманат – это поручение, либо данные на хранение, аманатты орындау – выполнить поручение, аманат ету – дать на хранение, және аңыз – это легенда. Жаңа сөздерді дәптерге жазып аламыз. Енді бата дегеніміз не? Сейчас я вам объясню, что такое бата. Бата – это национальное благословение, которое выражается в наилучших пожеланиях и добрых напутствиях. Чаще всего этот обряд проводится за праздничным дастарханом перед важным мероприятием или дальним отъездом. Зачастую благословение дается в стихах, и обычно это делают старшие по возрасту мужчины. Как дается благословение? Благословляет, слегка раскрыв обе ладони на уровне сердца. И после того, как заканчивается благословение, все проводят ладонями по лицу и заканчивается словом «аумин». Яғни бата дегеніміз не екенін түсіндік, иә? Ендеше келесі бірінші тапсырманы орындайық. Сөйлемдерді атауымен сәйкестендір. Я сейчас вам прочитаю 3 текста. Вам нужно определить, к какому варианту они относятся. Ертеде бір қобызшы болыпты. Ол адамға жайлы жер іздейді, көп елді аралайды. Ең соңында адам ұзақ өмір сүретін жерді табады. Это перевод. Екінші. Менің сізге айтатын өтінішім бар. Айтып барыңыздаршы. Балам ешқашан ақша, алтынға қызықпасын. Және үшінші. Қыдыр ата қолын жайып, бақытты бол балам, жолың болсын, деді. Мәтінді тағы бір оқып шығайық. Және де бұл аманат па, аңыз ба, әлде бата ма? Анықтайық. Ребята, вам нужно определить, который из этих текстов аманат, который аңыз, а который относится к бата. Это задание устное. Енді келесі 4-ші тапсырма мұқият тыңда. Кілеміміз үйге апарады. Наш ковер отвезет нас домой. Алақай, үйге қайтамыз. Ура, мы возвращаемся домой. Талай ақын, жыраулар өмірге келеді. Оларды құрметтеңдер, жырларын жаттап өсіңдер. На свет появится еще много сказателей. Вы должны будете их уважать и слушать их песни. Жолдарың ашық болсын. Рахмет, атам. Счастливого пути. Спасибо, дедушка. Алақай, біз үйге келдік. Ура, мы приехали домой. Мәтінді тағы бір оқимыз, балалар, және тапсырма орындаймыз. 5-ші тапсырма ә нұсқасы, кестені толтыр. Вам нужно заполнить таблицу. Вам здесь даны действия, и вам нужно определить, к какому персонажу эти действия относятся. То есть возле имени вы ставите плюсик. Это задание письменное, выполняете в тетради. Енді келесі үй тапсырмасы бата, оны жаттап алу. Ребята, домашнее задание выучить данное бата. Алдымен оны оқиық. Асың, асың, асыңа, бақыт қонсын басыңа, бірлік берсін басыңа, береке берсін асыңа. Жақсылыққа жақ болып, ас қосылсын асыңа, жас қосылсын жасыңа. Денсаулығың зор болсын, дастарханың мол болсын. Аумин. Ребята, я надеюсь, вам не составит труда выучить это бата. Енді сабағымыз аяқталды. Сау болыңыз.